Here in the airport is very good. Мені қазақстандықтардың қонақжайлылығы таң қалдырды. Барлығы маған түсінікпен қарап, қолдарынан келгенше көмектесуде. Ұйықтайтын жерім бар, үш уақыт тамақтандырады да. Күні бойына аэропорттың ішін аралап қыдырам. Бір қиындығы сыртқа шығуға болмайды. Алматы әуежайы 20 жасар палестиндік Мухаммад үшін туған үйіндей болып кеткен. Екі ай бойы транзиттік аумақтағы уақытша ұстау бөлмесінде тұрып келеді. Еліне кетейін десе қазақстандық визасы біткен. Ал Түркия арқылы оралмақ болғанда жол жөнекей ұсталып тағы да Алматыға қайтарылды. Осылайша Аль-Бахиш екі елдің ортасында қалып қойған жайы бар. Жігіттің ата-анасы өмірден қайтқандықтан Палестинада ешкімі жоқ. Бар туысы да жақыны да алматылық Алесия. Сүйіктісі мен сері жігіт наурыз айында Араб әмірлігінен Қазақстанға жол тартқан. Әуежайда тұрып шаршадым, үйде ыстық тамақты, ең бастысы сүйкімді Алесиямды сағындым. Жуырда баламыз болады, отбасыммен тыныш өмір сүру үшін қолымнан келгенін бәрін жасаймын. Мұхаммед алматылық ару Алесия Гришенкамен Араб әмірлігінде танысыпты. Қол ұстасқан қос қашық махаббаттың буымен Алматыға келген екен. Алайда мигранттың туристік визасы бітіп қалған. Қазір палестиндік қонақты халықаралық әуежайдағы шекарашылар бақылауда ұстап отыр. По его передвижению по аэропорту. Оның әуежай ішінде еркін жүріп тұруына еш кедергі жоқ, бірақ шекара заңына сәйкес туристік виза уақыты біткендіктен оның қалаға немесе ұшақ алаңына шығуына тыйым салынған. Әзірше палестиндік саяхатшыны әуежай қызметкерлері мен қалыңдығы тамақтандырып жатыр. Күніне бір рет жүк бөлімінің қызметкерлеріне арналған бөлмеде жуынып талады. Ал сүйіктісі Алесия болса, Біріккен ұлттар ұйымының Қазақстандағы өкілімен келіссөз жүргізіп, құжат реттеуде. Махаббаттан бас айналған күйеу жігіт визасын рәсімдеген соң Алматыда қалып той жасауды армандап жүр екен. Арай Айып, Әйгерім Әбдібек, Әл-Фараби Гусенсов, Алматы телеарнасы.